Good morning, pupils. How are you today? Сәлеметсіз ме, оқушылар? Қалдарыңыз қалай? Жақсыздар ма? Бүгінгі көңіл күйлеріңіз қалай? Оқушылар, бүгін бізде ағылшын тілі сабағы. Бүгін біздер қандай тақырып өтеміз? Тақтадан көріп тұрмыз ба? Numbers деген тақырып өтетін боламыз. Балалар, numbers дегеніміз ол сандар. Біздер 1-ден 10-ға дейін санап білеміз. Енді әрі қарай балалар 20-ға дейін санап үйренеміз. Түсінікті ғой, балалар. Енді балалар, барлығымыз 10-ға дейін санайықша. Менің қолымда сандар бар. Көріп тұрсыздар ма? Міне, керемет сандар. Мына жерде сандардың барлығында әріптер мен цифрлар салынған. Қарасаңыздар, 1, 2, 3, 4, 5. Ағылшынша санай аламыз ба? 1, 2, 3, 4, 5. 5 fingers. Менде 5 саусақ бар. I have got 5 fingers. Okay, the next. 6, 7, 8, 9, 10. I have got 5 fingers. 5 plus 5. 5-ке 5 қосқанда қанша болады, балалар? 5 plus 5 equals 10. Балалар, дұрыс айтасыздар. 5-ке 5 қосқанда 10 болады. Ал енді барлығын қосып санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Бала, тамаша, керемет санадыңыздар. Бала, 10-ға дейін санап білеміз. Енді әрі қарай біздер 20-ға дейін санауды үйренетін боламыз. Қазір енді тақтаға назар аударамыз. Қазір қолымдағыларды шешіп тастайын. Әрі қарай сандармен жұмыс жасаймыз. Бала, тақтадан көріп тұрсыздар. Сандар. Міне, бізде керемет сандар. Біз ағылшынша 0 деген санды қалай айтамыз? Zero. Zero. Repeat after me. Қайталаңыздар, балалар. Zero. Zero. Zero дегеніміз, балалар. 0 деген цифр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good job. Тамаша. Әрі қарай 11-ден бастап 20-ға дейін санаймыз, балалар. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Балалар, 20 дегеніміз 20 деген сан. Тамаша. Енді балалар, қарасаңыздар, 10 дегеніміз 10. Көріп тұрмыз ба? 10 дегеніміз 10. 11 дегеніміз 11. 12 дегеніміз 12 деген сан. Енді әрі қарай қараңыздаршы, қандай бір айырмашылықты көріп тұрсыздар? 13 пен 19 деген санның аралығында қандай бір ұқсастық бар? 13 пен 19 деген санның аралығында қандай ұқсастық бар? Қараңыздар. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Міне, 13 пен 19-ның аралығында жұрнақ жалғау жалған тұр. Қандай жалғау жалған тұр? Тыңдаңыздаршы. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Яғни бала, 13 пен 19 аралығында барлығында тин деген жалғау жалғанды. 13 және 19 деген санның аралығында тин деген жалғау жалғанды. Соны естен шығармаңыздар. 14. Міне қараңыздар. 4 деген 4 деген сан. 4. 4 деген 4 деген сан. Міне 10 деген жұрнақты жалғасақ, 14 деген шығар, ол 14 болып кетеді. Қараңыздар. 4. 4 деген 4, е? 1, 2, 3, 4. 4 дегеніміз 4 деген сан. Оған қосамыз, 10 деген жұрнақты қосайық. 10.
Не шығады? Four. Қалай айтамыз? Fourteen. Яғни балалар, неген сан шығады сонда? 14. Енді? Fifteen. Міне, fifteen дегенде де, мына жерде teen деген жұрнақ бар. Sixteen. Sixteen. Міне, six деген алты деген сан, оған teenді жалғасақ 16. Seven деген жеті деген сан, teen дегенді жалғасақ 17, 17 деген сан шығады. 18, 19. Міне, көрттіңіз ба? Яғни бала, 13 пен 19-дың аралығында, 13 пен 19-дың аралығында teen деген жұрнақ жалғанды. Қалғандарында ондай жұрнақ жалғанбайды. Ал бастан басып санайықшы. Бірге балалар, барлығымыз қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Онға дейін санадық. Енді әрі қарай, 11-ден 20-ға дейін санаймыз. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. 20 дегеніміз балалар, 20 деген сан. Міне, 13 пен 19-дың аралығында балалар естеріңізде сақтаңыздар. Teen деген жұрнақ жалғаны. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Балдар, мені жаңа айтты, 9 деген 9 деген сан, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 дегеніміз 9 деген сан, оған teen дегенді қосатын болсақ, неше шығады? 19. Балдар, тамаша, мені. Балалар, бүгінгі сабағымыз осы сандар, 20-ға дейін санау. Қазір сіздер осыны қайталаңыздар, түсінбейсеңіздер, кері осы видеоны артқа қойып, кері қарауға болады. Түсінікті ба? Сіздерге түсінікті болса, сабақты түсінсеңіздер, түсіндім деп жазып кетіңіздер, ал кішкене түсінбейсеңіздер, онда түсінбедім деп жазып кетсеңіздер болады. Балалар, бүгінгі сабағымыз түсінікті болса, өздеріңіздің пікірлеріңізді жағдай өтерісті. Біздер 20-ға дейін сандарды өттік, енді келесі сабақта біздер ондықтарды өтеміз. Түсінікті. Ондықтарды өткен кезде ол күрделі сандар. Біз әзірше 20-ға дейін санауды білуіміз қажет. Балам, үйден санаймыз. Бана мен көрсеттім ғой. Міне, 1, так, 2 қайда екен, where is it, 2 numbers. Әне, балалар, үйден осылай жасаңызды, осын саусақтарыңызға кейгізді, осылай 1, 2 деп, маған видеоға түсіріп жіберіңіздер санап. 3, 4. Осылай біздер сандарды үйден жасаңыздар міндетті түрде. Сонда сіздердің естеріңіз қалады. Оны құр жасап қоймаңыздар, мұндай цифрмен сал, 1 деп сал, астына ағылшынша 1. 2 деп сал, 2 деп, осылай салып кетіңіздер. Үйден видеоға түсіріп, маған жіберіңіздер санап. Бұл 10-ға дейін қағаздары бар, бірақ әрі қарай 20-ға дейін жасауға болады. Кезектен кезек саласыздар. Түсінікті ме? Балалар, тамаша, сіздер сандарды жалпы білесіздер, бірақ қайталаңыздар. 20-ға дейін санауды білуіміз қажет. Сіздерге үйге берілетін тапсырма, осылай мен сияқты саусақтарыңызға салатын сандарды міндетті түрде жасап, маған видеосын жіберіңіздер. Thank you for your attention, my dear pupils. Goodbye. Балалар, сау болыңыздар, назар қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет.